Құрметті студенттер, саламатсызбы. Бүгінгі түркі өркениеті пәніне келетін болсақ, дәріс сабағымыздың тақырыбы ежелгі түркі өркениеті Гумилев еңбектерінде. Жоспарға келетін болсақ, балдар, бірінші бөлімде жалпы жоспар бойынша екі бөлімнен қарастырамыз. Бірінші бөлім Гумилевтің өмір жолы мен ғылыми қызметінің негізгі белестері. Ал екінші бөлімде ғылымның түркі тарихы туралы ғылыми еңбектерінің тарихи маңызы. Жалпы дәрісті мақсатына келетін болсақ, біздер бірінші білімділікке келетін болсақ, курстың пәні міндеттеріне маңызына, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне, мағлұмат беру арқылы білім біліктілікті қалыптастыру, ежелгі түркі өркениетімен таныстыру. Жалпы дамытушылыққа келетін болсақ, жас мамандардың табиғи қасиеттерін барынша дамытатын өркениеттілік құндылықтарға негізделген ілім жүйесін бойларына сіңіре отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, білім алуға құштарлығын дамыту. Ал келесі тәрбиелікке келетін болсақ, осы студенттерді түркі өркениетімен таныстыра отырып, олардың келешекте осы алған білімдерін пайдаланып, өз ата-бабасының тарихын мақтанышпен өзге елдерге оқушыларға таныстыруға алуына мүмкіндік жасау, туған жерінің тарихын сүюге тәрбиелеу. Жалпы курстың негізгі мақсаты түркі өркениетін шығу тегімен қамтыған аймағынан және Евразия сахарасындағы көшпелілер өркениетінің біздің заманымызға дейінгі 11-ші ғасырдан бастап, біздің заманымыздың 18-ші ғасырына дейінгі аралықтағы оқиғаларда мағлұмат беруі. Түркі тарихы туралы зерттеуші авторлардың еңбектері мен шығармаларына тоқталып, Гумилевтің еңбектеріндегі Орта Азия, Византия, Персияны үндімен Қытаймен қосатын, шығыс пен батысты қосатын түркі әлемінің шынайы тарихындағы алатын ролін көрсету. Жалпы курстың негізгі міндеттері түркі тарихына қатысты қазақ тарихшылары мен шетел зерттеушілерінің еңбектерін салыстырып қарастыру. Көшпенділер өркениеті деген ұғымға Марғұлан, Акишев, Байпаков сияқты археолог ғалымдардың еңбектерінде берген анықтамасымен танысу. Жалпы бірінші бөлім бізде жаңа айтып кеттік, Гумилевтің еңбектерінде түркі халықтар тарихының зерттелуі. Жалпы Лев Николай Гумилев бұл 1912-92 жылдардағы 20-шы ғасырдың көрнекті ғалымы. Оның Евразия тарихы, түркі және славян, Азия және Европа халықтарының тарихы жөніндегі еңбектері зерттеу нысанасы Евразия аймағы мемлекеттерінің халықтарының мәдениеті мен тілінің тарихы болып табылатын шын мәніндегі Евразия тану ғылымындағы пәнаралық бағытты дамытты. Бұл жағынан алғанда Гумилев тек Евразия шылғана емес, сонымен қатар ең алдымен түркология, славистиканы жақындастырған шығыстану мен ресейтанудың арасындағы ғылыми шыңды бағындырған Евразия танушы зерттеуші. Жалпы жаңа айттық қой, Лев Николаев Гумилев ол бар ғұмырын батыс пен шығыстың өздеріне тән әр түрлі мәдениеттерінің бір-бірімен байланысымен, сонымен қатар ерте орта ғасырлардағы халықтардың тарихын тереңінен зерттеп зерделуге арналған болатын. Ол политическая история первого тюркского каганата 546 мен 656 жылы атты кандидаттық диссертация қорғаны мәлім. Тұтқында жүрген Хуну 1960 жылдары кітабын жазып шығарды. Ол кітап кейіннен степная трилогия кітабының бір бөлігі болып табылды. Сондай-ақ оның Древние тюрки 1967 жылы шыққан, Поиски вымышления царства 1970 жылдары атты еңбектері бар. Алғашқы екі кітабында
Гумилев ұлы дала этносының тарихын суреттесе, поиски вымышления царства бөлігінде европалықтардың Евразия даласының тұрғындарына алдын ала жоспар бойынша жасалған қарым-қатынастарының қалай туындағаны көрсетілген. Жалпы сендердің алдарында осы суреттер түркілердің жауға шапқыншылығы туралы суреттелген, е? Келесі ол 60-70 жылдары Гумилевтің ғылыми еңбектерінің тарихы құрылымы жалпылама түрде қабылданған кеңестік тарихи ғылымның түбегейлі айырықша болды. Сондықтан да оның жұмыстары теріс бағаланды. Гумилевтің зерттеу әдістері толық көлемде этногенез и биосфера земли 1989 жылы атты зерттеу жұмыстарында толық айқындалған. Оның тарих ғылымына қосқан негізгі үлесі Древняя Русь и Великая степь 1989 жылы деген еңбегі болды. Онда 9-12 ғасырлардағы Евразия этностарының бір-біріне өзара әсерлері қарастырылған. Автордың айтуы бойынша тарих ұзақ уақыт бойы евроорталықтандырушылық ұстанымен бағаланды. Гумилев тарихтың міндеті цивилизацияның суперэтностармен ауысуына қатысты. Тарихи процестің мәніне байланысты этностардың дамуын оқып, үйрену деп санады. Гумилевтің көне түріктер тарихына арналған кандидаттық және докторлық диссертациялар негізге алсақ, ол тарихшы, шығыстанушы, сонымен қатар Лев Николаевичті түрколог ретінде тануға болады. Алайда бұл мамандық түркі халықтарының тілі мен әдебиетін зерттейтін филологиялық лингвистикалық бағыт болып табылады. Ал бұл Гумилевтің ғылыми қызығушылығымен мүлдем сәйкеспейді. Оның шығармашылығын жинақтай келгенде, біз оның белгілі бір шығыс тілінің аймағының немесе кезеңнің шеңберіне сыймайтын шын мәніндегі евразиялық масштабтағы ғалым екендігін мойындауымыз керек. Гумилев энциклопедист жалпы тарихтың бірлігі білгірі. Ғұндар мен көне түріктердің оқу арқылы ол уақыт өлшемі бойынша кейінгі орта ғасырлардағы зерттеді. 1930 жылдар мен 90 жылдардың басына дейінгі аралықтағы оның ғылыми зерттеулерінің пәні тек бір ғана этникалық топ емес, тұтас алғанда Евразия халықтары болды. Алдарыңызда осы суретте не белгіленген десеңіз, ол түркі жауынгерлерінің суреттері бейнеленген. Жалпы Гумилев Евразияны дала халықтарының алдымен саяси, одан кейін этникалық тарихын зерттеу арқылы дәстүрлі филологиялық немесе әлеуметтік экономикалық шығыстану ғылымдарының шеңберінен шығып кетті. Ол кез келген ғалымның бағына бұйырмайтын аймақтық евразиялық тарих деңгейіне, содан барып әлем тарихының концептуалды деңгейіне көтерілді. Гумилевтің тарихшы ретіндегі тағы бір ерекшелігі оның бір жағынан ғұндардың, түркілердің, хазар мен монғолдардың тарихын зерттеумен қатар, екінші жағынан өзінің жеке этнология нұсқасын, оның ішінде этногенез теориясын жасауы. Гумилев мұрасы ол 1960-80 жылдары өзінің Евразия шылдығын жарнамаланған, бірақ евразияшыл идеясының ғылыми негіздемесіне қомақты үлес қосқан евразияшыл ғалым. Жалпы алғанда оның мұрасы қоғамдық саяси ойлаудың тиімді бағыты ретінде терең негізделген евразия танушылық болып табылады. Қазақстан Республикасының президенті Назарбаевтың Евразия университетіне 1994 жылы Лев Николаев Гумилевтің атын берді. Мемлекет басшысы Қазақстан ұлттық өрлеуінің және
Евразия идеясының қолдаушысы, Қазақстан үшін елбасының Евразия халықтарының бірлігі контекстіндегі түркілер мен славяндардың өзара қарым-қатынасы мәселесі бойынша түркі-моңғол әлемінің тарихын тану бойынша жұмыс істегені аса маңызды болып табылады. Алдарыңызда мына картада түрік территориясы. Өздерің білесіңдер, түрік территориясында қай жерде орналасқан туралы біздер несеміз осы карта бойынша жұмыс жасаймыз. Жалпы түріктердің замандағы ирандықтар мен соғысқан түркілердің ұлы қолбасшысы алып ер тонға туралы біздің дәуірімізге дейінгі 7-ші ғасырда шыққан сол аттас дастанда алып ер тонға келеді, 100 мың әскер ереді, 100 мың жебе келеді, жер қайысқан қол еді. Тәңір сүйіп жаратқан, әлемді өзіне қаратқан, қаһарын жауға таратқан көк тәңірінің ұлы еді, деп алып ер тонғаның түркі екенін атап көрсетеді. 103-188-ші Әбілқасым Фирдоусид Шахнаме дастанының негізгі кейіпкері Афросияп түрік батыры алып ер тонға екені белгілі. Фирдоуси өз шығармасында алып ер тонғаның түрік дастанындағы барлық келбетін көп өзгертпей сол күйінде сомдап берген. Шахнаме дастанының мазмұны мен сюжетіне және стиліне тереңірек үңілсек, онда ұлы шайыр Фирдоуси түркінің батырлық эпостарының терісін кері айналдырып, ондегені көрініп тұрады. Ол әдебиетте кеңінен қолданылатын әдіс және ол дастанның батырлық желісін күшейтіп, көркемдік мәнін тереңдете түседі. Көлемі Гомердің Одиссейінен бірнеше есе үлкен ұлы дастан Шахнаменің жоқтығының биіктігі онда көне түркінің ерлік дастандарын жақсы өңдеп келістіре жырлай білуінде болу керек, болса керек. Түріктердің соғыс өнерін сыйқырлыққа теңеген Фирдоуси сыйқыршылар барсыларға садақ оғын жаудыратын жел мен қара дауылды шақырды, дейді Жүсіп Баласұғын. Атақты алып ер тонғаның есімін кезінде тәжіктер, барсылар өзгертіп, оны Афросияп деп атап кеткені оқырманға ескертеді. Тәжіктер оны Афросияп атаған елдерге ол көп ізгілік жасады. Бұмын қаған лауазымын жасы ұлғайып, шау таратқан шағында елінген адам. Содан болар негізгі жауын жеңіп, еліне тәуелсіздік әпергеннен кейін, ол сол кездің дәстүрі мен өзіне бұрынғы ел билеушілер секілді төңірегіндегі елдерді бағындыруға бағытталған жауынгерлік жорықтарға ұмтылмай, бар күш жігерін қол жеткен жетістігін баянды ете отырып, жаңадан шаңырақ көтерген жас мемлекеттердің іргесін бекітіп, еңсесін тіктеуге бағыттады. Мемлекеттік басқарудың заң тәртібін бекітті. Бұл заң бойынша қағанаттың ең жоғарғы органы жылына бір рет өтетін шонжарлар кеңесі болды. Оны қаған басқарды. Қаған қағанаттың дара билеушісі құқығын иеленді. Қағаннан кейінгі жоғарғы лауазымы иесі Япу. Оны Қытай жазбаларында Еху Шеху деп атайды. Бұл билік дәрежесін пәрменділігі жөнінен көне сиунулардың тужи Чуки деп аталатын лауазымын иеленді. Кейбір япулардың ұлы хандар, кіші хандар шыққан. Одан кейін билік иесі тегін бұл лауазымды тек
ханзадалар ғана иеленді. Қытай жазбаларына оны тылы тычин деп те атайды. Бұл сиуналардың лули-гули деп аталатын лауазымы тәрізді. Үшінші билік иесі осылік тіпек. Қытайша жазуында сылифа бұл лауазым сиунулардың ұлық бегімен мәнзелдес. Жалпы түркі сарбаздардың қарулану үлгісін қараңыздар. Алдыңызда осы суретте көрсетілген. Жалпы төртінші билік иесі Түменбек. Қытайшасы Тумаофа. Бұл сиунудың ұлы қолбасшысымен терезелес. Бұл төрт лауазымы иесінің түріктері. Түріктер қағанның төрт төренші, төрт мүйізі деп атаған. Бұларға бұдан кейінгі төменгі шенділерді қосқанда барлығы 28 лауазым иесі болған екен. Бұлардың бәрі де өздеріне тиісті лауазымға мұрагерлік жолымен ие болып отырған. Халықтардың ұлы қоныс аудару дәуірі ол 2-5 ғасырларда Қазақстаннан Орта Азия мен Шығыс Европаның этникалық және саяси картасы едәуір дәрежеде өзгерді. Жалпы 5 ғасырда түркі тілдес теле, терек, терек тайпалар одағының саны көп топтары солтүстік Монголиядан Шығыс Европаға дейінгі далалық өңірге қоныстанды. Жалпы оңтүстігінде олардың көшіп жүретін жерлері Амударияның жоғарғы ағысына дейін жетті. Түріктердің шығу тарихы және дініні. Бірінші түріктердің қадым замандағы діні туралы бізге жеткен негізгі мәліметтер Қытайдың Вэйшу және Сушу атты шежірелерінде жазылған. Ол мәліметтер бойынша мейлінше қарама қайшы және тым шолақ болғандықтан да түсінуге қиын. Вэйшу түркі дінінің төмендегідей салтын атап өтеді. Ол неше салтқа бөлінетіні, ол бірінші күн шығыс еліне қастерлейтін болғаны үшін де хан ордасына шығыстан кіреді. Екінші жылма жыл күллі бекзаттармен бірге ата-бабалар үңгіріне барып құрбан шалады. Ал үшінші, бесінші айдың ортаңғы 10 күндігіне қара халықты жинап, өзен бойында көк аруағына бағыштап құрбан шалады. Ал төртінші, Дугидің батыс жағында 500 ли жерде биік бір тау бар. Оның басына өсімдік те ағаш та шықпайды. Ол бодын әнілі деп аталады. Оны аударса елдің қамқоршысы аруағы деген сөз. Бұдан 50 жыл кейін құрастырылған Суши жоғардағы мәліметтерді келтірмейді. Мұның орнына онда шайтандар мен аруақтарды құрметтейді. Және дуақанттарға сенеді деп айтылған. Осынау біріне бірі мүлде керегар екі версияға қалай жақындастыруға болады. Және бұлардың біріншісі іште қарама қайшылыққа толып тұрғы деп айтуға болады. Онда күнге табыну, ата-бабаларға, аруағына табыну, көк тәңірге табыну, бұның ата-бабалар аруағына табынудан бір өзгешілігі ол бекзаттар емес халықтың игілігі және тауға табыну. Қытай бастау хатының мәселесі шешпейтінін айту керек. Жалпы түріктердің діні. Түріктердің ертедегі сенім нанымдері жөнінде айтқанда, мен оларды алғашқы қауымдық сенім деп айтудан аулақпын. Түріктердің өзі әр түр тайпалардан тек 5-6 ғасырларда ғана құралған. Сол себепті де олардың өз дәуіріне жататын сенім нанымы сол уақыттың өзге де діни жүйелері сияқты дамып жетілген болады. Көк тәңірісіне табыну сол сияқты архон жазуларында да бәдістелген биіктікте
көк таңыры төменде қара жер жаралғанда, екеуінің арасында адам баласы жаралған көк таңыры, ол кәдуелгі көзге көрінетін аспанға қарама қарсы қойылатын заттық аспан емес, аспан аруағын қытайлар тек қана көк таңыр деп түсінген болатын. Аспанға құрбандық шалу салты тіпті 9-шы ғасырдың аяғы кезінде қашындар арасында болғаны байқалған, ол тығыр тайып деп аталған. Бұл әдет бойынша күллі қауым таңырге жалбарынып, оны құрметіне қойды. Құрбандыққа шалды қымыз, айран, сүт, сорпа, суды ағылады. Мейрамға жақын ауылдарға еркектер жиналды. Әйелдер мен бақсы балгерлер оған жіберілмейді. Сонда ол көк пен күнге табынады. Әсілі бұл әлгілі вэйшуден сипатталған әдет ғұрып болса, әдет ғұрып болса керек. Бұндағы екі жайты айрықша атап өткен жөн. Біріншіден, бақсы бұл мейрамға жіберілмейтіні болған және. Екіншіден, құрбандық шалудың мақсаты жарқын шапағаты мейірімен ие болу. Осынау екі жайттың екеуі де маңызды бақсыны жолатпауына қарағанда, бұл табыну өлілер аруағына немесе хротикалық байырғы аруақтарға бағышталмайды. Басқа жүйеде құдіретке арналатын сияқты. Жат жерліктердің айтуына жүгінсек, таяққа тап болған бақсы есінен танып, қол аяғы тартылып, талып қалатын көрінеді. Жалпы осы манадан бері лекциямызды айтып отырып, жалпы осы тақырып бойынша қандай әдебиеттен қарастырған жөн деп ойлайсызда. Алдарыңызға мен 5 әдебиетті беріп тұрмын. Аламбард, антропология, тарихы мен теориясы 2018 жылы шыққан. Клаус Шваб, 4-ші индустриялық революция 2018 жылы шыққан. Абжапарова, ежелгі шығыс тарихы, оқу құралы Алматы, эпиграф 2016 жылы шыққан. 192-ші бетте қарастырылған. Омарбековтың қазақ түркілердің этникалық тарихы біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықта, біздің заманымыздың 10-шы ғасырдағы оқу құралы. Алматы қазақ университеті 2013 жылы 330-шы бетте. Баймужин, Тюрки и Великая степь, текст «Историческая миссия» и «Фундаментальная культурная инновация». Баймужин, Алматы, Казахская академия спорта и туризма. 2019 год, 216 страница, нумерация 7. Особу адивитер бойынша қарастырасындар. Тақырыпты бекіту сұрақтармен, осы дәрісті бекіту сұрақтармен қамтып кетсек, сіздерге алдарыңызға 5 сұрақты берем. Бірінші сұрақ. Дүниежүзілік өркениеттер тарихы зерттеудің ғылыми негізі қандай? Өркениет туралы Франция ағартушыларының ойлары қандай болды? Ежелгі шығыстың әлеуметтік экономикалық құрылысы туралы ғылымдағы пікірталастар? Ежелгі шығыс өркениетінің негізгі орталықтары және 4-ші сұрақта антикалық қоғам, оның ерекшеліктері және ежелгі шығыс өркениетінің ерекшеліктері. Соңғы сұрақ, ислам өркениетінің оның негіздері қандай? Жалпы дәріс сабағымызды аяқтадық. Сау болыңыздар.